Шынайылық үшін кастингті өткізуге шынайы кинорежиссер Қанағат Мұстафин шақырылды. Ал біздің үміткерлер оның алдында алғашқы фантастикалық кинодағы басты рөлге ие болу үшін бар актерлік шеберлігі мен фантастикалық қияли ойларын ортаға салды. Нәтижесінде тойдың болғаннан болары қызық демекші біздің киноның өзі емес, кастинг көңілді болып шықты. Әдетте, көрерменнің көзінен тыс кино кастинг қызықтарын бірге тамашалайық. Ту қол шоколад. Фантастика. Ғарыш кемесінде Ануар Нұрпейісов. Учитель! Учитель, давай. Мне не получается сбросить космическую полицию. Вспомни наставление Йоды. Покажи корочку. Учитель, вы действительно разбираетесь в радарах. Вы великий джедай. Да, я лучший джедай. Я пилот. Ғарыш кемесінде Данияр Алдавай тобы. Учитель, я не могу сбросить с хвоста полицию. Вспомни наставление Йоды. Вспомни наставление Йоды. Пишем же, да? Да, конечно. Не могу сбросить с хвоста полицию. Вспомни наставление Йоды. Покажи корочку. Учитель, вы разбираетесь в радарах? Вы Да. действительно великий джедай. Да, я лучший джедай. Все. Так, давайте еще раз поактивнее. Значит. Не могу сбросить с хвоста полицию. Вспомни наставление Йода. Покажи корочку. Вы разбираетесь в радарах? Вы действительно великий джедай. Да, я самый лучший джедай. Белгілі әнші Талғат Жорабаев та актерлік қиялын паш етті. Не могу сбросить с хвоста космическую полицию. Вспомни наставление Йоды. Покажи корочку. Корочку? Какую? Студенческую? Ой. Видно? Видно. Вы действительно джедай? Я поэтому кизаю. Вы великий джедай. Вы действительно великий джедай? Да, я лучший джедай. А? Да, Точно? я лучший джедай. Пилот. Вы похожи. Давайте пишем. Не могу сбросить хвоста. Сбросить хвоста космическую полицию. Давай, серьезно. Поехали. Не могу сбросить с хвоста космическую полицию. Вспомни наставление Йоды. Покажи корочку. Корочку? Какую? Корочку, да. Вы действительно великий джедай? Да, я лучший джедай. Полет. О, да. Все, давай, начинаем снимать. Жігіттердің қарумен қалай жұмыс істейтінін көрейік. Я порву тебя, джедай. Вейдер. Голос Зара. Все.
Ал Ануарға тіпті қарудың да керегі жоқ. Қысқасы, жігіттерге қылыштасуды Дауыс International тобындағы Рано мен Әселден үйрену керек. Стоп. Тебя махнулись. Да, Ганчик? Стоп. Құрметті достар, ондай болса жаңа ғана тамашалаған Мен алдандым айдарының қаһармандарын сахнаға шақырайық. Талғат Жорабаев және Алдабай тобының мүшесі Дания. Кеттік. Қош өттеріңіз. Жалпы көңіл күй қалай? Көңіл күй өте керемет. Жақсы. Негізі шынымен киноға түсем деген ой болды ма? Шынымен алдандық. А что это было? Ол космический корабль ғой. Да? Космический корабльді бүйтіп отырамын мен. Аттың үстінде кетіп бара жатқан сияқты. Жаңа ауа қотыр-қотыр болған ғой. Содан кейін Көшкі дейсің ол. Болашақта өзің қандай киноға түскің келеді? Білмеймін, қай жерге шақырса сол жерге барам. Дулы жобалақ, Данияр Алдабай тобы. Сен негізі кастингке бара жатқанда осындай оқиға түсем деген ой болды ма, Талғат? Негізі басында болған жоқ. Шынымен кастинг шығар деп ойладым. Басында шынымен сендім. Талғат, сен қылыштасуға бұрын қатысып па едің? Негізі өзім актерский оқығам. Қылыштасуды білесің ғой? Иә. Мына жерін жақсы болды негізі бет. Дейтін бар ғой кәдімгі. Маған ұнады. Да? Иә. Маған да. Ван Дамның киноларындағындай ма? Дулы жобалақ, Талғат Жорабаев. Не дейміз енді, болашақта сіздерді тек қана осындай керемет кинолардан көреміз деген үміттеміз. Болашақта ойлап жатырмын, мен вообще кастингке бармаймын деймін де. Үрей пайда болды ма бір түрлі? Болады ондай. Онда болса қошемет, құрметті достар. Талғат Жорабаев және Данияр Алдабай тобы. Қошеметтеріңіз. Қошемет